Бүгінгі жаһандану дәуірінде газ тасымалдау саласы қарқынды дамып келеді. Сондықтан нарыққа білікті әрі білімді мамандар қажет. Осында жаңа кадрларды даярлауды алғаш болып, Интергаз Орталық Азия компаниясы қолға алды. Кәсіпорын Қазақ-Британ техникалық университет қабырғасынан магистральды газ құбырларын пайдалану және техникалық қызмет көрсету мамандығын ашты. Бір ерекшелігі, бұл факультетті тәмамдаған әрбір студент Интергаз Орталық Азия компаниясына жұмысқа қабылданады. Тақырыпты тілшіміз Айгерім Мусина тарқатады. Әрдайым сапа мен өнімді басты бағдарға қоятын Интергаз Орталық Азия компаниясы жаңа мамандыққа тек үздік студенттерді тартқан. Топ жарған 16 тәлімгердің қатарында ұлттық бірыңғай тестілеуден жоғары балл жинап, түрлі олимпиадалар мен халықаралық ғылыми жобалардың жеңімпаздары бас қосты. Осындай талапты жастардың бірі Абай Сапарұлы, Ақтау қаласының тумасы, болашақта көгілдір отынның қыр сырын меңгерген маман боламын деп талпынады. Бүгінде Абай компания тағайындаған жас маман бағдарламасы бойынша білім грантының иегері. Өзіңіз білесіз, мұнай саласы өте қатты дамыған. Сондықтан біз бұл салада өзімізге жұмыс орын тауып біз үшін өте жеңіл болады. Сондықтан мен мұнай саласында өзім бағым сынап көргім келіп отыр. Сол үшін мен Интергаздың ұсынысын қуана-қуана қабылдандым. Интергаз Орталық Азия осындай білім гранттарын бөліп, жастардың білімін жетілдіруді 13 жылдан бер қолға алған. Компанияның демеуімен осыған дейін оқыған әрбір студент өңірлерде кәсіпорынның филиалдарында қызмет атқарады. Ал 96 жас маман компания қаражаты есебінен білімдерін шет елдерде жалғастыруда. Компаниямыздағы жас маман дайындау бағдарламасы бойынша 2001 жылдан бері біз 386 жас маман дайындап келеміз. Соның ішінде жаңа айтылғандай 200-ден астам жас мамандар біздің компанияда қызмет атқарып келеді. Жаңа мамандықты оқу барысында студенттер заманауи технологиялардың көмегімен магистральды газ құбырларына диагностика жасау, оларды тазартып жөндеу сынды қызметтерді қатар игереді. Ал 4 жылдан кейін олардың барлығы республикамыздың әр өңірін көгілдір отынмен қамтамасыз етуге өз үлесін қосары сөзсіз. Айгерім Мусина, Ерболат Қуанышев, ұлттық арна.